Біздің Калининградағы фармацевтикалық өндіріс кәсіпорны дәрі-дәрмектер нарығында 8 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Өткен жылы біздің зауыттың басшылығы өндірістегі процестерді жетілдіруге, жабдықтың жұмысын оңтайландыруға шешім қабылдады. Өндірісті дамыту жөніндегі жалпы жиналыста талдау зертханасының жетекші инженері талдау және зертханалық жабдықтарды жаңартуды ұсынды. Зертханалық жабдықтарды пайдалана отырып, ылғалдылық деңгейінің, балқу уақытының, мөлдірліктің, ерудің, қатылық, қалыңдық, тұтқырлық параметрлерінің көрсеткіштерін бақылады. Шикізаттың, дадын өнімнің сапасын анықтау бойынша көптеген талдамалық операцияларды біз салыстырып тексеру көрсеткіштерін жүре қамтамасыз етпейтін ескірген талдамалық жабдықтарда жүргіздік. Кәсіпорында мен өндірістің жетекші технологы лауазымында 5 жыл жұмыс істеймін. Және маған таблеткалардың қатылығын анықтау үшін зертханалық жабдықты табу және сатып алу міндеті жүктелді. Мен аналитикалық зертхананың жетекші инженерінен қажетті параметрлерді алдын ала анықтап, іздеуді бастадым. Ол маған алдымен жабдық өндірушілеріне хабарласуды ұсынды. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды және орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Италияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Сайтқа кіріп, машинаның қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты көлікті көрсетпедім, олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін мен жауап алдым. Олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ олар оны тапсырыс берушінің өтініші бойынша келесі жылдың соңына дейін әзірлеп шығара алады. Біз үшін бұл өте ұзақ. Сондықтан мен жабдық өндірушілерін іздеуді шештім. Интернеттен таблеткалардың қаттылығын талдаушы Қытайдан компания тапты. Мен оларға қоңырау шалып, нақтыладым, олар екі цилиндрмен ұқсас жабдықты жеткізе ала ма? Олар ұқсас көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол өз кәсіпорнының инженерінен автоматты жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұраған кезде кешке қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Мен таблеткалардың қатылық анализаттарын іздеуден бас тарттым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған жабдықты таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқанымды есіме түсірдім. Мен таптым, оны визитка және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады. Нақты ма жеткізумен айналысады, автоматтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым. Ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауы болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген баланстар жасалды. Мен сайттың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді. Және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен таблеткалардың қатылығын анализаттар іздетінімді айттым және қалаған машинаның сипаттамаларын атадым. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте тексерілген машинаның нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты электронды поштаға жіберді. Сондай-ақ, ол дайын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Жабдықтың ұсынылған нұсқасы маған ұнады. Мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз таблеткалардың қатылған анализаттарын жеткізу туралы келісім жасастық. Келісім шарт жасалғаннан кейін 30 күн өткен соң менеджер маған қоңырау шалып, жабдық дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Көлік шартқа сәйкес 30 күннен кейін жеткізілді. Жабдық мен қалағанда қарапайым және ыңғайлы басқару элементтерімен ықшам болды. Синхронды түрде айналатын екі барабан біріктірілген. Анализатор белгіленген уақытта автоматты тоқтату функциясымен жабдықталған. Барабан жоғары сапалы таза акрилден жасалған. Зертхана инженері, мен,
Соның ішінде, таблеткалардың қаттылығын талдаушының ұсынылған нұсқасына рыза болдым. Мен жабдықты жеткізу үшін дұрыс маман таңдағанымды түсіндім. Тәжірибе көрсеткенде, сен өз күшіне қаншалықты сенімді болсаң да, маманың кеңесі қойылған міндетті шешуді жеделдетеді. Және өзіне пайдалы жұмсауға болатын уақытты босатады.